93 рет ұйымдастырылған Париждегі авто салонында келешекте адамзат игілігіне қызмет ететін жеңіл көліктер мен қалалық шағын автобустар жұрт назарын аударды. Негізінен еуропалық саналатын көрме Порт де Версаль орталығында өтіп жатыр. Аумағы 85 мың шаршы метрді қамтитын алаңға әлемнің жетекші компаниялар өнімдерін қойған. Арасында таза энергиямен жүретін және гибридті көліктердің шоқтығы биік. Көрмеге 55 авто өндіруші келген. Жаңа модель 7 артылады. Бұл жерде тіпті 100% электр көлігін таныстырып жатқан компаниялар бар. Француздың Peugeot-сы дизайны керемет концепт карсында. Жаңашылдығы көп. Тік рөлі ойын технологиясындағы геймпадты еске салады. Немістің Volkswagen компаниясының қалада жүруге арналған шағын көлігі экология жағынан таза әрі ыңғайлы. Қаладағы жұрттың кейінгі кездегі сұрап жүргені осы. Жаңартылған гибридтер ішінде немістің Audi Q5-інің артықшылығы мол. Ол дизайнымен ғана көз тартпайды. Сондай-ақ мынадай бірқатар инновацияға ие. Смартфонға арналған сымсыз қуаттағыш, шулы дыбысты басатын және жол белгілерін ажырататын тетіктер, қашықтан оталдыру, төтенше автоматты тежегіш және алда соққы болатынын ескерту. Кейінгі жылдары еуропалықтар гибрид көліктерге қызығып жатыр. Жыл басынан бері сатылым 40%-ға өсті. Бұл елеулі жетістік. NASA Юпитердің 95 серігінің бірі Еуропаға ғарыштық аппарат жіберді. Оны орбитаға SpaceX компаниясының Falcon Heavy атты зымыран тасығышы алып шыққан. Миссияның мақсаты аспан денесінде тіршіліктің бар жоғын зерттеу. Еуропа серігін атақты астроном Галилео Галилей сонау 17-ші ғасырда ашқан. Оның көлемі аймен барабар, бетін қалың мұз басқан. Ғалымдар мұздың астында тереңдігі 120 шақырымнан асатын мұхит бар деп топшылайды. Илон Масктың SpaceX компаниясы Starship ғарыш кемесінің прототипін ұшырды. Ол ақштағы Техас штатының оңтүстік шығысындағы Бока-Чикадан аттанған. Сынақ Super Heavy зымыран тасығышын осы жерге оралту және Starship кемесін үнді мұхитына ақырын қондыруды көздеді. Ұшып шыққаны 7 минуттан соң Super Heavy арнаулы кранға сәтті түйісті. Оны Mechazilla қондырғысы ұстап алды. Мұны сарапшылар аңызға бергісіз оқиға деп сипаттап жатыр. Бұл зымыран жасау құрылысында алғаш іске асқан тәжірибе. Әдетте ғарыш кемесінен бөлінген бөлшектер жерге көбіне мұхитқа құлайтын. Бұл жолы 33 қозғалтқыш жұмыс істеген. Адамсыз басқарылған Starship кемесі орбитадан шығарылып үнді мұхитына бағытталды. Бұл зымыранды ұшыру алдағы уақытта Ай мен Марсқа адам жіберуді жоспарлап отырған SpaceX стратегиясының бір бөлігі болатын. Google компаниясы мәлімет жинайтын жасанды интеллектіге негізделген орталықтарын энергиямен қамтамасыз ету үшін бірнеше шағын модульді ядролық реактор сатып алды. Оларды Калифорниялық компания жеткізуге тиіс. 7 реактордың жалпы қуаты 500 мегаватты құрайды. Алғашқысы 2030 жылға дейін құрастырылады. Қалған 6-ауының құрылысы 2035 жылы бітуі керек. Бұдан бөлек жауапты компания көп электр қуатын қажет ететін мәліметтер өңдеу орталықтарын энергиямен қамтамасыз ету мәселелерін шешіп отырады. Google мұндай қуат көзі қоршаған орта үшін қауіпсіз дейді. Осылайша көмір қышқыл газын азайтуға болады. Француз дизайнерлері болашақтың пәтерін жасап шығарды. Ерекше баспананың көлемі 26 шаршы метр. Осы аумақта жануарлар мен өсімдіктерден тұтас ЭКО жүйе жасақталған. Тамақтың өзі пәтердің шатырындағы күн тақталарынан алынған электр тоғымен әзірленеді. Ал ыдыс жуған су мен көкөніс пен басқа өсімдік суарылады. Осы шешімнің арқасында күніне 30 литр тіршілік көзі шығындалады. Сарапшылар бұл үлкен үнем дейді. Салыстыру үшін бір мысал келтірейік. Францияда әр тұрғын орташа алғанда күніне 149 литр су жұмсайды. Болашақтың пәтері үлкен ғылыми іс-тәжірибенің бір бөлігі ғана. Оның мақсаты көмір қышқыл газының зиянды қалдығын азайту және көп мөлшерде су үнемдеу. Осылайша заманауи технологиялар жайлы өмір құруға тікелей септесіп жатыр. Жалпы экологиялық жағынан ерекше пәтер иелері 2050 жылға қарай зиянды қалдықтан толық құтылуды жоспарлап отыр.